Өмірде көрмеген дұрыс дүниелер де болады. Тіпті мүлде көзге түспеу керек. Көзіме үйреншікті болып кеткен жіптердің уақыт өте келе мәні пайда бола бастады. Егер өмір сүру маңдайыма жазылса, бұл қызыл жіптің қайдан шыққанын білуім керек. Жіптерді кім тоқып бергенін, менен басқа кім көре алатынын және одан құтылудың жолын табуым керек. Жылдам. Күнде беретін кимчи көше шаршатты. Иә, шынымен. Түскі асқа да соны береді. Кім соңынан ішіп жейді? Ұтылып жатыр. Мұғалімдер бөлмесі. Мүмкін емес. Мектепте неге танымағандай болдым? Жазықсызым ау, ол жерде қанша бала тұрғанын көрдің ғой. 20 миллион вон дайында. Бірдеңе білесің бе? Суретті алған шығарсың. Оны Кансона жіберді. Кансона? Біз туралы қайдан біледі? Айттың ба? Мен оны қайдан білейін?